Мен жұма күні конституцияға өзгеріс енгізу мәселесімен айналысып жатқан жұмыс тобының мүшелерімен кездестім. Бұл топ қысқа мерзім ішінде көп іс тындырды. Заңгер ғалымдар ата заң баптарының 1/3-іне енгізілетін өзгерістердің жобасын әзірледі. Осылайша біз өте жауапты әрі айрықша маңызды кезеңге қадам бастық. Шын мәнінде конституциялық реформа тәуелсіздік тарихындағы жаңа белес. Мұның бәрі уақыт талабынан және қоғам сұранысынан туындап отыр. Біз жаңа Қазақстанды құру үшін батыл өзгерістер жасауымыз керек. Бұл өзгерісті әркім өзінен бастауы қажет. Ең бастысы, оны нақты іспен көрсете білуге тиіс.